Жыл басынан бері 22 мыңнан астам ақтөбелік жұмыспен қамту шараларына қатыстырылған. Бұл туралы өңір басшысы Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен өткен кеңес барысында мәлім болды. Онда жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының орындалуы талқыланды. Облыста жұмыссыздық деңгейін ұлғайтпас үшін биыл жыл басынан бері кешенді жоспар жүзеге асырылып келеді. Оған сәйкес 19262 адам жұмыспен қамтылуы тиіс болатын. Кешенді жоспардың нәтижесінде 22221 адам жұмысқа орналастырылған. Бұл 115.4% артық орындалған білдіреді. Біздің үкіметпен бірігіп бекіткен комплексный планымыз бар. Сол планға сәйкес біз 19262 жаңа жұмыс орнын ашу керек болатынбыз. Енді бұл тапсырма қазіргі таңда толығымен орындалды деп айтуға болады. Но бірақ тұрақты жұмыс орындарын ашу жөнінен бізде сұрақ бар. Ол жөнінде өткенде біздің басқармаға статистика департаментіне тапсырма берген болатынмын. 200-ден астам жобаға аз қамтылған азаматтар тартылды. Сол сияқты 1500-ға жуық адам мемлекеттік, үкіметтік және өңірлерді дамыту бағдарламасына қатыстырылған. Мемлекеттік қолдау шараларынан тыс 7134 адам жұмыс тапқан. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасын жүзеге асыру үшін биыл Ақтөбе облысында 9 миллиард 366 миллион теңге бағытталған. Жоспардың бірнеше бағыты бар. Ол бірінші бағытта мемлекеттік бағдарламалар өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында іске асырылу. Бұл жөнінде 231 жоба жоспарланған болатын, 17767 жұмыссыздарды жұмысқа орналастыру жөнінде. Бұл жұмыс қазір 187 жоба іске асты, 1458 адам жұмысқа жұмылдырылды. Биыл 2090 қорытындысы бойынша жұмыссыздықтың жалпы деңгейі 4.9% құрады, ал республика бойынша бұл көрсеткіш 5%. Тұрғындарды жұмыспен қамту бойынша кешенді жоспар жалғасуда. Райгүл Шубайқызы, Самат Қалекенов, Қазақстан, Ақтөбе.